Құрметті әріптестер, қайырлы күн. Қазақстан Республикасы президентінің жанындағы орталық коммуникациялар қызметі өңір басшыларының және республикалық маңызы бар қалалар әкімдерінің қатысуымен өтетін баспасөз мәслихаттар тізбегін көшпелі форматта ары қарай жалғастырады. Бүгін біз еліміздің ең ірі әрі қарқынды дамып келе жатқан Шымкент қаласынан тікелей эфирдеміз. Шымкент көлік инфрақұрылымын белсенді түрде дамытып, жолдарды кеңейтіп, қаланы тұрғындар мен қонақтар үшін ыңғайлы етіп жасақтауда. Сондай-ақ тұрғын үй жағдайларын жақсарту, жаңа тұрғын үй кешендерін салу, абаттандыру жұмыстары жүргізілуде. Өнеркәсіп саласы да жетістіктерін атап өту керек. Шымкент өндірістік секторда өсім көрсетіп, жаңа технологияларды енгізіп, жаңа жұмыс орындарын ашуда. Шымкент қаласының әкімі Ғабит Әбдімәжітұлы Сыздықбеков қаланың әлеуметтік экономикалық дамуы туралы ақпарат береді. Баяндама аяқталған соң сұрақ-жауап бөліміне көшеміз. Құрметті Ғабит Әбдімәжітұлы, қайырлы күн. Сөз кезегі өзіңізде. Баяндамаға 15 минут берілген. Қайырлы күн. Рахмет сізге. Құрметті бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері, қадірлі телекөрермендер, Шымкент қаласы қазіргі таңда еліміздің 3 мегаполисінің бірі ретінде қарқынды дамып келеді. Мемлекет басшысының тапсырмаларын жедел әрі сапалы жүзеге асырудың нәтижесінде өңірдің әлеуметтік экономикалық дамуы мен халықтың өмір сүру деңгейі артып отыр. Қалаға басшы болып келген бір жылдың ішінде жаңа жұмыс орындарын ашу, жалақыны көбейту, баспана салу, жол жөндеу, жарықтандыру сияқты маңызды мәселелер күн тәртібімізден түскен емес. Осылайша ауқымды жобалар жоспарлы түрде жүзеге асып жатса, кезек күттірмейтін кей мәселелер көшпелі кездесулерде ақ шешімін табуда. Біздің міндетіміз қала тұрғындарына қолайлы жағдай жасап, халықтың әл-ауқатын көтеру. Енді әр салаға нақтырақ тоқталып, қаламыздың әлеуметтік экономикалық дамуын таныстырып өтуге рұқсат етіңіздер. Биылғы жылдың 10 айында қала экономикасының өсімі 12%-ға жетті. Бұл көрсеткіш республика бойынша алдыңғы қатарда. Оның ішінде тартылған инвестиция 9%-ға, құрылыс жұмыстарының көлемі 27%-ға, пайдалануға берілген тұрғын үй алаңы 42%-ға, сауда көлемі 19%-ға, көлік қызметі 26%-ға, өнеркәсіптегі өнім көлемі 2%-ға артты. Мемлекет басшысы елімізде өңдеу өнеркәсібін 1,5 есеге ұлғайтып, еңбек өнімділігін арттыруды тапсырған болатын. Осы бағытта биыл құны 78,2 миллиард теңгені құрайтын 16 жобаның 12-сі іске қосылып, 67,1 миллиард теңгеге инвестиция тартылды. Онда 1000-нан астам жаңа жұмыс орындары ашылды. Оның ішіндегі ірі жобалар: трансұлттық Coca-Cola компаниясының алкогольсіз сусындар өндіру жобасы, құны 27 миллиард теңге, қуаттылығы жылына 262 миллион литр дайын өнім шығарады. Кәсіпорында 100-ге жуық тұрақты жұмыс орны ашылды. Келесі жобамыз Вангшинг Сирамик компаниясы салған керамикалық тақтайшалар өндіру заводы, жылына 13 миллион шаршы метр тақтайшалар өндіреді. Құны 25,5 миллиард теңге, ашылған жұмыс орны 350 адамды қамтиды. Келесі жылы екінші кезеңі құрылысын бастап, жылына қосымша 12,5 миллион шаршы метр тақтайшалар өндіру жоспарлануда. Оның құны 12 миллиард теңге, ашылатын жұмыс орны шамамен 300 адамды қамтитын болады. Өнеркәсіп саласында индустриялық аймақтардың саны жылдан жылға артып келеді. Бұл қаламызға деген бизнес өкілдерінің қызығушылығы мен сенімін білдіреді. Қазіргі таңда 438 гектарды құрайтын жаңадан 2 индустриялық аймақ іске қосылды. Біріншісі Жұлдыз индустриялық аймағы. Бұл аймақты құру жұмыстары 2020 жылы басталып, биыл толықтай іске қосылды. Мұнда құрылыс, металлургия, фармацевтика, жиһаз өнеркәсібі шоғырланған. Аймақта жалпы көлемі шамамен 166 миллиард теңгені құрайтын 46 ірі заманауи кәсіпорын ашылады. Екіншісі Бозарық тамақ өнеркәсібі индустриялық аймағы. Мұнда құны 44 миллиард теңгені құрайтын 2000-нан астам жұмыс орны мен 25 жоба іске асады. Осылайша бүгінгі таңда жұмыс істеп тұрған индустриялық аймақтардың саны 7-ге жетті. Бұл аймақтарда 293 жобаны іске асыру арқылы 8000-нан аса жаңа жұмыс орындары ашылып, қала экономикасына 225 миллиард теңге инвестиция құйылатын болады. Мегаполистің өндірістік әлеуетін арттыру мақсатында 5 өндіріс аймақтарын құру және кеңейту жұмыстарын қолға алдық. Оның ішінде 2 индустриялық аймақтың құрылысы қарқынды жүргізіліп жатыр. Атап айтқанда,
Мемлекет басшысы Шымкент қаласында оңтүстік өңірде барлық тауарларды қабылдап, жеткізуге логистика жағынан қолайлы өңірлік хаб құруды тапсырған болатын. Осы мақсатта қолданыстағы сауда логистикалық орталығын кеңейту жұмыстарын бастадық. Аймақ өңірдегі азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз етіп, бизнес пен сауда үшін жаңа мүмкіндіктер береді. Екіншісі, стандарт жеке индустриялық аймағы. Мұнда дайын өндірістік алаңдармен бірге мемлекеттік қолдау ретінде инфрақұрылыммен қамтылған арнайы өндіріс алаңдары салынатын болады. Бұл индустриялық аймақтардың инфрақұрылымына жергілікті бюджеттен 2,7 миллиард теңге бөлдік. Оларға жағдай жасау маңызды екені белгілі. Биылғы жылдан бастап инвестиция тарту жұмысының тиімділігін арттыру мақсатында қала аумағында бір терезе қағидаты бойынша инвесторларды сүйемелдейтін Шымкент Инвест фронт офисінің жұмысына біраз өзгерістер енгізіліп, жандандырылды. Онда инвесторларға бизнес жоспарды әзірлеуден бастап, жобаны іске асыруға дейін қажетті барлық рұқсат беру құжаттарын сүйемелдейтін 2000-ға жуық қызмет көрсетіледі. Инвесторларды қолдау нәтижесінде тартылған инвестиция көлемі 536 миллиард теңгеге жетіп, өткен жылмен салыстырғанда 9%-ға артты. Үкіметтің 2028 жылға дейінгі бекіткен жоспарына сәйкес қалаға 5-6 триллион теңге инвестиция тарту көзделген. Бүгіннің өзінде 2,7 триллион теңге болатын 30 мыңнан аса жаңа жұмыс орнымен 220 инвестициялық жобаның пулы жасақталды. Оның ішінде келесі ірі жобалар бар. Аларка холдинг түрік компаниясымен құны 650 миллион ақш долларын құрайтын, елімізде аумағы жағынан ең үлкен 650 гектар жерге заманауи жылыжай кешені құрылысын салу жобасы. Оның 500 гектарына жылыжай, қалған 150 гектарға оқу корпусы, қойма, зертхана мен жатақханалар салынатын болады. Жоба кезең-кезеңмен жүзеге асырылады. Бүгінгі таңда инвестиция құны 226 миллион ақш долларын құрайтын жобаның бірінші кезеңіне 208 гектар жер телімі бөлініп, жерді дайындау жұмыстары басталды. Өткен аптада польшалық Фабе Польска компаниясымен құны 200 миллион ақш долларын құрайтын 150 гектар аумақта жоғары технологиялы жылыжай салу бойынша келісімге қол қойдық. Мұнда жылына 36 мың тонна қызанақ пен қияр өнімі алынып, 800-ден астам адам жұмыспен қамтылатын болады. Келесі жобамыз Акса Энерджи компаниясымен құны 700 миллион ақш доллары болатын қуаттылығы 500 мегаватт бу газ қондырғысын салу. Жобаны іске асыру арқылы қала тұрғындары сапалы электр және жылу энергиясымен қамтамасыз етіледі. Тағы бір ірі жоба Интертранс компаниясымен 150 миллион ақш долларына мұнай өнімдерін терең өңдеу арқылы ұнтақталған полипропилен өндіретін завод салу. Жобаны іске асыруға 30 гектар жер телімі бөлінді. Шағын және орта кәсіпкерлікті дамытуда да оң өзгерістер бар. Бұл бағыт қала экономикасының негізі болып табылады. Нарықта белсенді жұмыс істейтін шағын және орта кәсіпкерлік субъектілері 136 мыңнан асып, онда жұмыспен қамтылғандар саны 226 мыңға жетті. Бүгінде шағын және орта кәсіпкерлікпен өндірілген өнім көлемі қала экономикасының 56%-ын құрап отыр. Биыл кәсіпкерлікті мемлекеттік қолдау шараларына 23,5 миллиард теңге қаралып, есепті кезеңге 15,5 миллиард теңгені құрайтын 3734 жобаға қолдау көрсетілді. Қаламызда алғаш рет шағын және орта кәсіпкерлердің жаңа бастамаларын қолдау үшін шағын өндірістік алаңдарды құру жобасын бастадық. Бұл жерде толық инфрақұрылыммен қамтылған дайын өндіріс алаңдары кәсіпкерлерге қолжетімді болады. Бүгінгі таңда аумағы 54 мың шаршы метр құрайтын 3 өндірістік алаңды салу жұмыстары басталды. Кәсіпкерлер үшін тағы да бір жақсы жаңалық болған, осы жылдан бастап бөлшек салық мөлшерін 4%-дан 2%-ға төмендету бойынша шешім қабылданды. Бұл кәсіпкерлерді ашық жұмыс жасауға ынталандырып, бүгінде осы салық түрінен бюджетке түсетін түсім 4,4 есеге артып отыр. Одан бөлек кәсіпкерлерге ыңғайлы орта құру үшін 7 базарды стандартқа сәйкестендіру жұмыстарын қолға алдық. Биыл 3 базар модернизациядан өтетін болады. Жұмыс орындарын құрып, халық табысының тұрақтылығын қамтамасыз ету бағытында жүйелі жұмыстар жүргізіліп отыр. Өңірдегі белсенді жұмыс істейтін азаматтар саны 468 мыңнан асты. Биыл жұмыссыздық деңгейін төмендету мақсатында жұмыспен қамту шараларында 45 мыңнан астам адам тартылып,
32 мыңға жуығы тұрақты жұмыспен қамтылды. Жұмыспен қамту және мемлекеттік қолдау шараларының нәтижесінде атаулы әлеуметтік көмек алушылар саны 30%-ға азайып отыр. Өткен жылмен салыстырғанда жұмыссыздық деңгейі 4.9%-дан 4.8%-ға дейін төмендеді. Экономикалық көрсеткіштердің өсімі халықтың өмір сапасына тікелей әсер ететіні белгілі. Өздеріңіз білетіндей, Шымкент қаласы жалақы мөлшері төмен өңірлер қатарына жатады. Осы ретте өңірдегі жалақыны арттыру бағытында жүйелі шаралар қабылдап жұмыс жүргізіп жатырмыз. Жергілікті бюджеттен 15 мыңға жуық еңбекақысы төмен азаматтық қызметшілердің жалақысын қосымша 50 мың теңгеге көтердік. Бұл мақсатта жергілікті бюджеттен 10 миллиард теңге бөлінді. Нәтижесінде жергілікті бюджеттен қаржыландырылатын барлық бюджеттік қызметкерлердің жалақысы 140 мың теңгеден асты. Қазіргі таңда өңірдегі орта жалақы көлемі 12.5%-ға өсіп 304 мың теңгеге жетті. Білім беру саласы басым бағыттарымыздың бірі. Қазір қалада 13 елді мекенде мектеп жоқ және 21 мектепте орын тапшылығы бар. Президентіміздің бастамасымен жүзеге асырылып жатқан жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында қалада 28 мың оқушыға арналған 18 мектеп салу жоспарланған. Оның ішінде 3200 орындық 2 мектеп пайдалануға тапсырылып, 10 мектептің құрылысы жүргізілуде. Сонымен қатар білім беру инфрақұрылымын қолдау қорынан 3 мектептің құрылысына 7.9 миллиард теңге қаралды. Одан бөлек инвесторлардың жеке қаражат есебінен 2800 орындық 5 мектеп пайдалануға берілді. Президентіміздің тапсырмасына сәйкес Тұран шағын ауданында 500 орындық оқушылар сарайының құрылысы 80%-ға орындалды. Биыл 4 мектеп, 1 колледжге күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Аталған нысандар жыл соңына дейін іске қосылатын болады. Жастардың жоғарғы оқу орындарында сапалы білім алуына жағдай жасау мақсатында жергілікті бюджеттен 285 грант бөлінді. Қосымша біліммен қамту деңгейі жыл сайын артып келеді. Бүгінде бала саны 225 мыңнан асып, қамту деңгейін 86%-дан 89%-ға жеткізу көзделуде. Технологиялық кәсіпкерлікті дәріптеу, IT қоғамдастығын қалыптастыру мақсатында Шымкент Хаб өңірлік IT орталығы іске қосылды. Бүгінде аталған IT хабта 40-ға жуық қауымдастықты дамыту және аймақтағы стартап жобаларды қолдауға бағытталған іс-шаралар өткізілді. Онда 600-ден астам адамға қызмет көрсетілді. Мәдениет саласында да ілгері жылжу бар. Қалада халықаралық деңгейдегі мәдени іс-шаралар өткізілетін көп функционалды 2066 орындық конгресс-холл пайдалануға берілді. Жергілікті бюджет есебінен қала орталығынан шалғай орналасқан 4 елді мекенде жаңа мәдениет үйлері іске қосылды. Мегаполистің мәдени өмірін жандандыру және тұрғындардың өнерге деген қызығушылығын арттыру мақсатында саябақтар мен мәдениет үйлерінде шымқала кештері, мерекелік іс-шаралары өткізіліп келеді. Мәдениет және ақпарат министрлігінің қолдауымен Жұмат Шанин атындағы Академиялық қазақ драма театрының 95 жылдығына орай 9-шы Орталық Азия елдерінің халықаралық театр фестивалі өтіп, оған 7 мемлекеттің белгілі театр өкілдері қатысты. Қаладағы өзекті мәселенің бірі көше атауларын беру. Мәселе бірнеше жылдан бері шешілмей келген. Көмек көрсету қызметтерін шақыру кезінде көше атауларын болмауы қиындықтар туғызған. Осыны ескеріп, атаулары қайталанатын және идеологиялық тұрғыдан ескірген 377 көшеге 6 шағын аудан, 1 саяжай және 1 аллеяға атау бердік. Спорт денсаулық кепілі. Сондықтан бұл саланың дамуына да ерекше мән беріп келеміз. Бүгінгі таңда бұқаралық спортпен шұғылданушылардың үлесі 42%-ды құрап отыр. Жыл басынан бері қала спортшылары Қазақстан, Азия және әлем чемпионаттарына қатысып, жалпы 768 алтын, 642 күміс, 724 қола медаль жеңіп алды. Биыл жергілікті бюджет есебінен құрылысы басталған 1750 балаға арналған 2 спорт мектебінің біреуі пайдалануға беріледі. Жеке инвесторлар есебінен 1000 адамға арналған Еламан спорт кешені пайдалануға тапсырылды. Жыл соңына дейін 500 адамдық Спорт Лайф шағын футбол орталығының құрылысы аяқталады. Мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес халықаралық деңгейдегі 35 мың орындық заманауи жаңа стадион құрылысы басталды. Қазіргі таңда жер жұмыстары жүргізілуде. Әкімдік алдындағы маңызды міндеттердің бірі мүмкіндігі шектеулі азаматтарды әлеуметтік қорғау.
оларға сапалы медициналық көмек көрсетіп, қоғамдық өмірге бейімдеу. Өкінішке орай, бұл санаттағы азаматтардың саны жыл сайын өсіп келеді. Сондықтан бөлінген қаржы көлемі ұлғайтылып, 38 мыңға жуық әлеуметтік қолдау көрсетілді. Биыл заманауи үлгідегі 150 орындық 16 орталығының құрылысы басталды. Одан бөлек номері бірінші әлеуметтік қызмет көрсету орталығына 50 орындық қосымша ғимарат салу және номері 6-шы орталыққа күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Денсаулық сақтау басты орында екені бәрімізге белгілі. Бұл сала бойынша да қызмет сапасын арттыру қолға алынды. Жергілікті бюджеттен бөлінген қаржы көлемі ұлғайтылып, бүгінде медицина мекемелерінің материалдық техникалық базасын жаңарту деңгейі 86.5%-ға жетті. Екі ауруханада күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Соңғы 2 жылда 13 жекеменшік емхана ашылып, мемлекеттік ұйымдардың орташа жүктемесі 26 мыңнан 21 мыңға азайды. Биыл 46 дәрігер Ресей, Түркия елдерінің клиникаларында біліктілігін арттырды. Жыл соңына дейін 29 дәрігер тәжірибе алмасу курстарына қатысатын болады. Алғаш рет балалар ауруханасы мен перинаталдық орталықта госпитальдық фармация бөлімшелері ашылды. Жыл соңына дейін осындай 5 бөлімше іске қосылады. Сонымен қатар, биыл балаларға арналған кардиохирургия орталығын ашуды жоспарлап отырмыз. Жедел жәрдем қызметінің сапасын көтеру мақсатында 23 арнайы автокөліктер алынды. Жергілікті мамандардың біліктілігімен 828 адамға нейрохирургия отасы және 2 бауыр 9 бүйрек трансплантациясы жасалды. Алдағы жылдары бір көп функционалды аурухана және 200 орындық жаңа заманауи перзентхана, әрқайсысы ауысымына 500 адамға арналған 4 емхана салу жоспарымызда бар. Есепті кезеңге 978 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға беріліп, өткен жылмен салыстырғанда 42%-ға өсіп отыр. Жыл соңына дейін көрсеткішті 1 миллион 360 мың шаршы метрге дейін жеткізу көзделуде. Дегенмен халық санының қарқынды өсуіне байланысты баспанаға деген қажеттілік өзекті болып тұр. Әлеуметтік тұрғын үй кезегінде тұрғандар саны 51 мыңнан асты. Мәселені шешу үшін 4830 пәтерлі 92 әлеуметтік тұрғын үйдің құрылысы жүргізіліп, ағымдағы жыл соңына дейін 2094 пәтерлі 55 үй тұрғын үй пайдалануға беріледі. Ал жұмысшы жастарға және халықтың әлеуметтік осал топтарына 1604 пәтер сатып алу қарастырылып, бүгінде оның 1240-ы алынды. Сонымен қатар, жергілікті қамқор тұрғын үй бағдарламасына бөлінетін қаржыны 2 есеге арттырып, кемінде 400 отбасыға жеңілдетілген несиелер беруге 8 миллиард теңге қаржы бөлінді. Жергілікті бюджет есебінен әлеуметтік көмек ретінде табыс деңгейі төмен 392 отбасыға тұрғын үй сертификаттары берілді. Одан бөлек, отбасы банктің тұрғын үй бағдарламалары арқылы 1666 азаматты кредиттік тұрғын үймен қамтамасыз ету көзделген. Жалпы есепті кезеңге 2004 азамат әлеуметтік тұрғын үймен қамтылып, жыл соңына дейін қосымша 1270 пәтер берілетін болады. Экономика өсімі қала инфрақұрылымының дамуына да қарқын беріп отыр. Елді мекендердің инженерлік жүйелері жыл сайын жақсарып келеді. Атап айтқанда, биыл 5 елді мекенде ауыз су жүйелерінің құрылысы жүргізілуде. Бүгінгі таңда Сайрам, Құрсай және Бозарық елді мекендерін ауыз су жүйелеріне қосу жұмыстары басталды. Осы ретте жауапсыз мердігерлер жұмысқа үлкен кедергі келтіріп отырғанын айта кету қажет. Мысалы, Регалит жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Құрсай шағын ауданындағы ауыз су жүйелерінің құрылысын 2021-2022 жылдары жүргізіп, қаржысының 95%-ын алып қойған. Алайда іс жүзінде жұмыстар толық аяқталмаған және кемшіліктері өте көп. Жауапсыз мердігер есебінен халық ауыз суға қол жеткізе алмай отыр. Біз халық мұқтаждығын және мәселенің өзектілігін ескеріп, шешу жолдарын жан-жақты қарастырдық. Бүгінде демеушілер есебінен жұмыстар атқарылып, тұрғындарды суға қосу жұмысын жүргізіп жатырмыз. Сол сияқты Ұлағат шағын ауданында Алемстрой 1 жауапкершілігі шектеулі серіктестік тарапынан 2022 жылы кәріз жүйелерінің құрылысы аяқталып, қаржысы толық аударылған. Алайда 7 шақырым кәріз жүйесі мүлдем жүргізілмегені анықталды. Бүгінгі таңда мәселе құқық қорғау органдарымен қылмыстық іс аясында тергелуде.
Электр энергиясымен қамту бағытында 5 елді мекенде электр желісінің құрылысы басталып, осы жылы 6 мыңнан астам халқы бар Асар 2 шағын ауданы сапалы электр қуатымен қамтылды. Сонымен қатар электр қуатын артыратын 2 қосалқы станцияның құрылысы жүргізілуде. Жеке инвестор есебінен қуаты 36 мегаватт құрайтын Дендропарк қосалқы станциясын іске қостық. Станция 7500-ден астам абонентті қосу арқылы тұрғындар мен бизнестің сұранысын қамтитын болады. 12 елді мекенде табиғи газ жүйесінің құрылысы басталды. Бірнеше жылдан бері өзекті болып келген 60 мыңнан астам халқы бар Қайнарбұлақ елді мекенінде газ жүйелерінің құрылысы аяқталды. Қазіргі таңда ішкі монтаждау және абоненттерді қосу жұмыстары жүргізілуде. Осы сияқты Қаратөбе, Бозарық 2 елді мекендерінің газ жүйесіне қосу жұмыстары да басталды. Жыл соңына дейін қосымша Тассай, Ынтымақ 2, Қайтпас 1, Еламан, Бозарық 1 және Бозарық 1, Еламан, Бозарық 1 және Бозарық 3 елді мекендері қамтылатын болады. Кәріз жүйесімен қамтуда 2 магистральды кәріз коллекторы және 6 нысан құрылысы жүргізілуде. Биыл 120 мыңға жуық халықты кәріз жүйесіне қосу мүмкіндігі бар коллектор пайдалануға беріледі. Қаланы жылумен қамтуда да бірқатар мәселелер бар. Жылу жүйелерімен үздіксіз қамтамасыз ету және тозу деңгейін төмендету мақсатында осы жылы 30 шақырым жүйелер жөндеуден өтті. Айта кететін жайт, өткен жылдары жалған дайындық төлқұжаттары берілуіне байланысты ақаулар көп орын алған болатын. Биыл бұл мәселені басты назарға алып, әрбір тұрғын үйге және нысандарға мұқият тексерілгеннен кейін ғана дайындық төлқұжатын бердік. Дегенмен жылу сапасы бойынша халық шағымы көп. Мұның басты себебі орысша айтқанда КСК жұмысы дұрыс жолға қойылмаған. Сондықтан бұл жергілікті әр үйдің жылуына жауап беретін мекемелердің жұмысына біз толықтай әкімшілік тарапынан қолға алуға мұқтаж болып, мәжбүр болып отырмыз. Сонымен қатар тұрғындардың өтінішімен жылу маусымында ғана ыстық су беріліп келген 241 көпқабатты тұрғын үйлерге алғаш рет тұрақты ыстық су берілді. Қаланың демографиялық өсімі және өндіріс алаңдарының тұрақты өсу үрдісін ескеріп, инфрақұрылым қуаттылығын арттыратын 6 су жинақтағыш қондырғы, 7 электр қосалқы станция, 1 газ тарату станциясы, 1 кәріз тазарту қондырғысын салу жоспарланып отыр. Өздеріңіз білетіндей, мегаполис болғалы көлік саны жыл сайын артып келеді. Ресми түрде тіркелген көліктер саны 460 мыңнан асты. Одан бөлек облыс аумағынан күн сайын 100 мыңға жуық көлік қатынайды. Бұл қаланың жол инфрақұрылымына едәуір жүктеме түсіруде. Мәселені шешу мақсатында биыл бюджеттен бөлінген қаражат көлемін 13,2 миллиард теңгеге ұлғайтып, жалпы 60 миллиард теңгеге жеткіздік. Бірінші кезекте қаланың транзиттік өткізу қабілетін арттыратын Қонаев даңғылының жалғасы, А2 автомобиль жолын қайта құру, оңтүстік айналма жолдарының құрылыстарына басымдық бердік. Бүгінде 16 шақырым болатын оңтүстік айналма жолы пайдалануға берілді. Жыл соңына дейін А2 айналма жолының 3,7 шақырымын толығымен аяқтап, 15,4 шақырымында асфальт төселіп, көліктердің жүруіне жағдай жасалатын болады. Жалпы жоспар бойынша құрылысы басталған 384 шақырым жолдың биыл 286 шақырымы пайдалануға беріледі. Жыл соңында жақсы жолдардың үлесі 71%-дан 75%-ға дейін артатын болады. Өкінішке орай, ауыр жүк көліктері жолдарға жүктеме түсіріп, олардың тез бұзылуына әсер етіп отыр. Сондықтан бірінші кезекте қалаға кіретін 3 негізгі бағыттағы көшелерге рұқсат етілген салмақтан артық жүк тиеген автокөліктерді автоматты түрде анықтайтын жүйе іске қосылады. Осындай жүйелер келешекте қалған бағыттарға да орнатылатын болады. Биыл алғаш рет барлық көше желісіне ревизия жүргізіп, цифрлық паспортизацияны өткіздік. Нәтижесінде көшелер саны 4199-дан 6714-ке дейін, ал ұзындығы 3248 шақырымнан 3899 шақырымға дейін ұлғайды. Одан бөлік көлік ағымын реттеп кептелісті азайту мақсатында 238 бағдаршам интеллектуалды көлік жүйесіне қосылуда. Сонымен қатар көп жылдан бері өзекті болып келген Шымсити, Тұран шағын аудандарының көше қиылыстарына 38 бағдаршам орнатылады. Қала халқына қолайлы жағдай жасау үшін қоғамдық көлік жүйесінің қызметін одан әрі дамытып келеміз. Біздің негізгі міндет қызмет сапасын арттырып, қала тұрғындарының күнделікті өмірін жалғастыру.